Түркияда шілденің 21 күні енгізілген үш айлық төтенше жағдайдан бері елдегі 20-дан астам теле және радио арна қызметін тоқтатты. Таяуда олардың қатарын күрт тілінде хабар тарататын ақпараттық танымдық және ойын сауықтық ТВ-10 мен АМС ТВ арналар толықтырды. Тіпті жұмысына тыйым салынған медиа құрылымдар арасында түркиялық балалар телеарнасы да бар. Тыйым және бақтың қиын күйін осы елдегі меншікті тілшіміз Ержан Жүніс баяндайды. Түркияның радио және теледидар жоғары кеңесі үкімет жарлығына сәйкес Түрксат жерсерігі арқылы хабар тарататын 20-дан астам теле және радио арнаның қызметін бір жола тоқтатты. Жұмысына тыйым салынған ақпарат құралдарының 12-сі телеарна. Олардың дені күрт тілінде хабар дайындайды. Ресми Анкара бұл медиа құрылымдарға терроризмді насихаттады деп айып тағып отыр. Алайда телеарна басшылары мен тілшілер қауымы ол айыппен келіспей, биліктің бұл әрекетін сөз бостандығын шектеу деп бағалады. Кезгелген авторитарлық жүйе демократиялық топтарды нысанаға алады. Әлбетте, ең бірінші кезекте бұқаралық ақпарат құралдарының бастайтыны белгілі. Егер қызметін тоқтатқан арналарға зер салсаңыз, демократиялық құндылықтарға ауыр соққы жасалғанын аңғару қиын емес. Зарок ТВ ақпарат айдынынан шеттетілген телеарналардың бірі. Ол былтыр 21 наурызда құрылған, Түркияда күрт тілінде хабар беретін балаларға арналған тұңғыш арна. Бізде тек бүлдіршіндер ғана тамашалайды. Контентімізде ланкестік ұйымдарды насихаттау немесе қолдау білдіруге шақыру ешқашан болмаған. Сондықтан мұндай жаңсақ шешімнің шығарылғанына таңданып отырмыз дейді телеарна басшылығы. 12 телевизион каналының қапытылмасы... Жабылған 12 телеарна әртүрлі топтың үнін жеткізіп тұрушы еді. Мысалы ТВ-10 Аливилердің, Хаят ТВ еңбекші қауымның, АМС демократияның дауысы болса, Зарок ТВ балалардың сүйікті арнасы болатын. Қарап отырсаңыз, оппозициялық көзқарастағы арналардың қызметіне нүкте қойылды. Түркияның радио және теледидар жоғары кеңесі арналарды жабу бойынша шешім шығармас бұрын заң талабын орындамаған медиа құрылымдарға ескерту жасап, бірнеше мәрте айыппұл салды. Айталық, Халқын Сесі телеарнасына 3 айда 4 рет айыппұл кесілді. Енді ресми билік бұл ақпарат құралдарының желісін Түрксат жер серігінен мүлдем алып тастамақ. Біз демократия құндылықтары мен адам құқықтарын ұрандаймыз деп осылайша жазаландық дейді жұмыссыз қалған журналистер. Ержан Жүніс және Седат Денли, хабар 24, Түркияның Стамбул қаласынан.